Завод строился с 2018 года по выпуску штапельного волокна. Идея пришла, можем сказать, это опыт других государств, везде перерабатывают ПЭТ-отходы. Сейчас идет направление зеленая промышленность, солнечные батареи. Полностью мы перерабатываем ПЭТ-отходы. Каждая бутылка, которая из-под напитка, разлагается 100 лет. Сейчас вы знаете, полностью океаны, земли, полностью это мусором забит. Вот в Казахстане мы этот завод построили. Мы сейчас из отходов мусора будем производить волокно. Себестоимость его приблизительно около $1. Вот считайте, из мусора мы будем делать доллары для бюджета Казахстана, для обеспечения работников. На данном этапе 30% производства работает. В связи с нехваткой сырья. Сырье идет на продажу в Узбекистан и в Россию. Там заводы уже работают 10 лет. Пока мы строились, они уже наладили вот этот сбыт. И они сейчас нам конкурируют, не дают нам работать. Себестоимость ПЭТ-отходов уже поднялась где-то до 200 тенге. Спекулянты начинают играть ценами, и простой мусор до нас не может дойти. Мен осы жерге қарапайым жұмысшы болып келгенмін. Осы жерде тәжірибе жинап, жаңағыдай үлкен қазір мастер болдым. Бұл заводта үйретеді, жақсы үйретеді, жұмыс атқарып, сондай дәрежеге жеттім. Менің жұмысым келген петтерді, пет бутылкаларды қабылдап, цехқа беру. Осы Қазақстанның жан-жағынан пет бутылкаларға сұрап, өзімізге тарту керек. Мы надеемся, 100%, если мы запустимся, у нас будет работать от 300 до 400 человек. Мы будем перерабатывать отходы от 150 до 200 тонн в сутки. И, соответственно, у нас штапельное волокно будет выходить от 30 до 50 тонн. Мы можем обеспечить внутренний рынок Казахстана и также можем 50% на экспорт. Бұл заводтың жақсы жері осы Бадам ауылына жақын орналасқан. Бадам ауыл тұрғындарына жұмыс болып жатыр, қарапайым халыққа да көмек болып жатыр. Мусор Қазақстанның барлық жерінен өзімізге қабылдап, әрі өзіміздің Қазақстанымызды тазалап, мусордан, қалдықтардан өзіміз соны өңдеп, волокно шығаруға атсалысып жатырмыз.